армысыздар әңгімелер жинағы каналының оқырмандары қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар жас шамасы біразға келген осы адам қыр соңымнан қалар емес өзі бір сөз ұқпайтын сұмырай екен аңдағаны аңдыған бұл менің үлкен қалаға алғаш келгенім болған кезеді. газет журналдан жұмыс іздеп жүріп әрең дегенде осы жұмысымды тапқанмын осылайша күнделікті баратын жеріммен үйге келетін жолым бір жол ал мұны білетін мына көк жал қыр оңыма түсіп алған аяқ алып жүруден қалдым о баста ойда жоқта пайда болғанына таңғалатынмын тіпті ұрысып тастап өте шығып жүрдім алайда мұнымнан түк шықпады енді қайтсем екен сотқа арыз жазып көзін құртсам ба екен бірақ кімге не жазамын қайда жазамын оған менің сауатым жетпейді ал жеткені мен де не жазамын бұл адам маған соншалықты не жамандық істеді түк те жоқ қой тек танысайық үйіңізге жеткізіп тастайын деп қипақтағаны болмаса басқа сөз айтқан емес көлігіне қарасам жай жүрген біреу емес екені белгілі өйткені мына көлік қымбат көлік ол кезде маған көлік жүргізу түгіл түр түсін анықтау қайда алып қалаға ауылдан жаңа келген кезім өзім қаланың қызындай жалманып та тұрғаным жоқ қысқасы міне осы әкем қатарлы мына ақпастан қалай құтылсам екем. қашанғы қашамын және де қайда қашамын онан да жақсы сөзбен айтып түсірейін деген оймен бүгінде жұмысымнан шығып жан жағыма көз жүгірттім әне ана бір тұрған ақ машина соныкі болса керек мен үлкен жолға жетем дегенше болмады қатарласа кеп терезесін түсіріп күнделікті әуеніне басты қарындас жеткізіп тастайын дейді Я-я деп тап солай деді мынау сол күнде кеп мені күтіп тұратын ақбас адам еді енді қайттым, аялдамаға жетем дегенше біраз жер бар ал жаяу жүргіншімен қатар жүрген көлікке кейінгілер сигнал басып үлкен көше бойы у шу болады ал мына ақбастың оған қарайтын түрі жоқ отырыңызшы деп жалынып келеді құдай жаша сараң бар ма сол мезет алдағы аялдамаға дейін отыра салам деген ой миыма сап ете қалмасы бар ма мақұл отырайын бірақ анау аялдамаға дейін отырамын деп айтып салдым бұл сөзіме ақпас қатты қуанып кетті көлігінің есігін айқара ашып тоқтай қалды осылайша өмірімде жігітпен кездесіп көрмегенмен әкемде адамның көлігіне отырдым ал жаңа көлік жаймен деп жүріп ортаңғы жолға шықты да көп көліктер көпіріне қосылды міне осыдан соң сұрақ жауап басталды есімің кім дейді салмақты мен? сабира дедім үнсіз қалып қуаныштымын қайдан боласың сұлуым дейді қайта қарап қазғаннан боламын дедім содан өзара әңгімеміз қыза түсті қазғанда болғанмын дейді кішігірім қала бірақ қыздары өте сұлу негізі қазақтың қыздарының бәрі сұлу ғой менің әйелім де өте сұлу келіншек деп барып тоқтап қалды мына сөзге төбемнен жай түскендей болды сол сәт неге екенін білмеймін тоқтаңыз тоқтатыңыз көлікті түсіп қалам деп айқайға бастым бірақ мұнымнан түк шықпады кешіріңіз деп кешірімді сұрап алған ақпасым, мен тұратын ауданға қарай жиіткіді не істеймін үнсіз ғана отыра бердім іште ойлап қоямын қыз қырқын қуған еркенің ермегі болғым келмейді мынаның есі дұрыс емес бұл тап сондай адам қызындай қызға көз салған құлқының құлы болғыр біреу ақша не істетпейді дерсің қыз болғанда да қыпша бел қасы қиылған оймақ ауыз қыз керек мен өзімді сұлумын демеймін бірақ маған сөз салмаған жігіт жоқ ауылдағы мектепте де онан қарағандыдағы медколледжге оқуға түскенімде де қырындағандар көп болатын тіпті колледж басшыларының бірі оқуымды пәтерімді киімдерімді мойныма аламын деп қолқа салғаны бар бірақ менің тәрбием бөлек тең теңмен тезек қабымен деген бар әкемдей адамның көлігінде отырып құдай ұрғанын қарашы осыдан аман сау үйіме жетсем екінші рет маңыма жолатпаспын және де басы бос еркек болса бір жөн сұлу бәйбішем бар деп қояды ғой өзінше осылайша өз ойымен арпалысып отырғанда үйге жеттік енді мына қызықты қараңыз мен тұратын үйді мына ақбас бұлшжытпай тауып келді тіпті подезімді де білетін сияқты оған өзі қуанып отырған сыңайлы міне аман есен жеттік қарындас дейді жерден жеті қоян тапқандай мен не дейін қуанышымда шек жоқ рахмет сізге ақшаңызды төлейін дедім сумкама қол жүгіртіп қойыңыз қарындас ақшаңыз керек емес онанда бес минут болса отырып әңгіме айтайықшы деді қолымның сыртынан ұстап мына іске қорқып кеткенім соншалық жіберіңіз мені деп екінші қолыммен есікке жабыстым бірақ қорқынышым тез басылды өйткені өз үйімнің алдында өз аламда отырмын сонымен қатар осы адамның түпкі ойында білгім келді сол үшін өзім бастадым ал айтыңызшы сіз маған не дегіңіз келеді менен сізге не керек деп бұртидым сонда ғана ақпасым әңгімесін бастады менің жасым қырық екіде осы қаланың тұрғынымын екі қызым бар екеуі де шетелде оқиды несін жасырайын үйде бәйбішем де бар екеуміздің отау тіккенімізге жақында жиырма жыл толады фармацевтика жөнінде бизнесім бар қала сыртындағы жеке секторда тұрамыз қарсы болмасаң бір күні біздің үйге қонақ боларсың үйдегі жеңішемен танысасың ол өте жақсы кісі сенбесең міне өзің сөйлесіп көрші деп әлдекімге қоңырау соға бастады Ой баяу, мынау жынды ма әлде алжыған ба бәйбішесімен таныстырам деген несі қой мына сұмырайдан аулақ жүрмесем болмас деп түсіп қаша жөнелдім алайда алысқа кетуге шамам жетпеді сайбераш түсінші мені сен толық тыңдаған жоқсың сол үшін түсінбедің тоқташы бері келші тым болмаса анау скамейкада отырып сөйлесейік деп едім егер көлікте отыруға қорықсаң дейді Ой, бу енді қайттым, қайдан ғана отырды мына көлікке енді қалай құтылсам екен мынаның есі дұрыс емес екені анық бәйбішешің есі ой бойоу, қой онанда бәрін айтып айтып тастайын да құтылайын деп кері бұрылдым бірақ көлігінен түсіп қолын созып тұрған мына ақпасты көргенде қаттым да қалдым өйткені бір қарағанда кәрі көрінгенмен көліктен түскенде көрген ақбасым мүлдем басқаша еді ұзын бойлы үстіне қымбат киім киген осы адам мені өзіне баурап бара жатты осылайша көлікке отырып басымды изей бердім тіпті әйелмен сөйлесуден де қашпадым сіңілім деп сөзін бастаған әйелінің даусын телефонда естігенде ғашық боп қалдым тек орысшаны көбірек қосып сөйлегені болмаса өте ақкөңіл әйел екені сезіліп тұр осылайша мына пен арамыз жақындай түсті кетерімде қолымда бір сақшастатып. ақша ұстатып әрине мен ол ақшадан үзілді кесілді бас бірақ сөмкеме салған әлгі ақпас алмасыма қоймады Пәтерме келіп санай бастадым қанша дейсіз бе бақандай жетпіс шықты жетпіс мың теңге ол кездегі жетпіс мүн теңге қазіргі үш жүз ұрып шықса болады бұл менің сол кездегі үш айлық пәтер ақыма жетеді ол кездегі менің жалақым қырық мыңнан сәлі ғасатын. бұл дегенің өте көп ақша осылайша ақбас өз дегеніне жетті келесі кездескенде номерімді беріп білгердім қоңыра соғып тұрғанды шығарды бәйбішесі де қалмады қоңыра соғып шақырып қалды сөйтіп жүргенде телефон даусы ғана естіген осы келіншекті қатты көрім келді бастапқы апта бәйбішесімен телефонда ғана сөйлесіп тұрдық ал ақбас менің тегін таксиме айналды жұмыстан шықсам үйге жеткізеді үйден шықсам жұмысқа жеткізеді қоқаңдап анда санда ұялғаннан ақша берсем алмайды керісінше маған береді тыйып алып мен де алмаймын Осылай шарамыз жақындай берді бойым үйреніп тез тіл табысып кеттім алғашқыда әкемдей көрінген ақпас, енді маған ең жақын адамға айналды арадан күндер сырғып өтіп жатты бәйбіпшесі қонаққа шақыруды тоқтатпады соңында менен шыдам кетті тек даусы ғана естілетін келіншекті өз көзіммен барып көргім келді Ақпаспен келісе отырып осы сенбіге жоспар құрылды негізі менің жұмысым сенбі жексенбіге қарамайтын қалалық аурухана болған соң ауысыммен жұмыс жасайтын едік сондай ақ бір бөлмелі пәтерді үш қыз жалға алғанбыз айына әрбіріміз он мыңдай ақша төлейміз енді менің алдымда осы екі құрбыма қалай айтсам деген сұрақ тұрды шынымен де не десем екен ақбасыма барам десемше онда мені күлкіге алатын шығар туысқандарыма кеттім дейтін бұл қалада ешкімім жоқ бармай қалсам ба екен онда әлгі келіншектен ұятқа қаламын оның үстіне өзімде осы жұмбақ келіншекті көргім келеді қойшы не болса сол болсын қазір үйден шығамын да жүре беремін әрине жаяу бармаймын тіпті таксимен де бармаймын өйткені мені күтіп есігімнің алдында ақбас тұр шығамын да көлігіне отырамын сосын телефонымды аламын да бейтаныс келіншекке қоңырау соғамын үйіне жеткенше үзбестен сөйлесіп барамын егер ақшам бітсе мына ақбастың телефонын пайдаланамын өйткені ол заманда қазіргідей тегін тарифтер жоқ еді сондықтан маяк лақтыру мода болып тұрған кез немесе қайтып қоңырау шоққанша оператормен байланысатын заман еді әсіресе студенттер біз сияқты пәтерде тұратындардың арасында бұл қатты дамыған соңғы бес бірлігің бар болса болды маяк лақтыруға жетіп жатыр бір қарағанда мына ақбас кәрі мен қылықтары жас баланың қылығы әлде бұл өте кеткен ақ көңіл немесе өте аңқалқысы негізі мұндай еркектерді ұнатпайтын мұрас. өйткені өз әкемнен бірде ғой біздің үйде әкемнің сөзі ешқашан талқыға түскен емес бір ауыз айтты бітті ал бізге көз қиығымен бір қарағанда өзі жетіп жатыр үнсіз ғана басымызды төмен салып өз бөлмемізге қарай тайып тұратынбыз бәйбішенің күтіп отырмын жолдарыңыз болсын дегені қашан онан бері екі бағдаршам тұрып өткенбіз мынауың жағашқан жоқ Мүлде мүнсіз, құдды бір мылқау ма дерсің осындай үнсіздікпен отырып міне қаладан шықтық ал менің ойымда мынаның өзі емес бәйбішесі маған оның кім екені және де не менің оған керек екенімді білу мына ақбас маңызды емес тіпті мұнан үмітім де жоқ өйткені бұл менен бақандай 18 сегіз жасқа үлкен адам өзімнен мұншама жас үлкен адамға қатын болғанымша өлгенім артық ел бар жер бар ауылда туған туыс бар олардың бетіне қалай қараймын қысқасы бір басымда сансыз сұрақ дегенмен бұл менің өз ойым ғана қазір бәйбішені көргенімше деп басып бірден кедеу қиын қысқасы миымда шытырман ойлармен үйге жеттік міне Исаған, ішқабатты кең сарай алдында ақбас тоқтағанда есік ташып түспекші болғам сонда ғана мына сорлыға тіл бітті түспей қой отыра бер дейді неге үйіңізге жетпедік пе деймін жеттік қой бірақ көлікпен кіре саламыз отыра бер деген ақбас қайтадан рөлге жармасты сол кезде алға қарай мен де көз жүгірттім құрсын тап қазір жабық тұрған қақпа өзінен өзі жоғары қарай көтеріліп ашылып барады сонан өтпей көлік сиятын жол пайда болды ал көлікті тізгіндеген ақбас болса сол жолақпен ішке кірді хан сарайындай үйге кірдік қатты таң қалғаным рас сонда бұл ненің құрметіне екен деп ойлап үлгергенім жоқ ұялма сіңілім киімдеріңді шеш емін еркін отыра бер Мұна үйді өз үйіңдей көргейсің деген келіншектің даусы ойымды бөліп жіберді ал мына келіншек болса сөзін жалғастырып бұл үй біздің үйіміз осы үйде сәкең екеуміз ғана тұрамыз екі қызымыз бар бірақ олар шетелде оқиды сонда тұрады ол жайлы сәкең айтқан шығар дейді соңымыздан кіріп келген ақпасты көрсетіп тіпті осы ақпастың аты кім екен еді ол да есімін шығып кетті өйткені номерін жазып телефоныма сақтамағанмын бірақ жатқа білетінмін мына келіншектің «сәкен» дегенінен соң ғана есіме түсті бұл ақпастың аты сәкен мен, мен солай деп танысқан өзі сырт көзге сылбыр басқан біреу сияқты көрінгенімен негізі ширақ адам екен тек қой аузынан шөп алмайтын момындығы көрініп тұр бірақ тап қазір мені қызықтырып тұрған бұл адам емес мені қызықтыратын мына келіншек өйткені құпияның бәрі осында болып тұр не болса да ұсынысын тыңдайын деп үстелге отырды қайдан боласың сіңілім қай жақтың қызысың дейді мына келіншек күлімдей қарап Жес кімін әпке дедім Мет колледжді бітірдің ғой әлде высший ма деді қайта сұрап жоқ высший емес колледж бітірдім қазір жұмыс істеп жатырмын енді высшийға түсуім керек деп алғым келеді дедім осыдан соң шайдан ұрттап алып біраз ойға кеткен келіншек сұрақты үйіп төкті қысқасы отбасым жайлы тіпті жақсы көретін жігітім бар жоғына дейін сұрап шықты бір қызығы осы сұрақтардың бәріне мен мүдірмей жауап бердім осылайша бас аяғы жарты сағаттың ішінде танысып тастадық ал енді менің бұл келіншектегі ең басты ұсынысын естігім келеді сол ішінде де үст үстіне сұрағымды өзім жаудырдым өйткені маған ең маңыздысы сол асықпа сіңілім тамақ же шай ішіп алайық түн қой ол жайлы сөйлесе жатармыз бұл өзі бір ұзақ әңгіме ал бізде уақыт деген жетеді менің саған қазірше ұсынысым мынау сен анау қаладағы пәтеріңді таста да біздің келіп тұр маған көмектес сосын құжаттарыңды бер мен сені жоғарғы оқу орнына түсіріп өзім оқытамын бірақ медицина саласында оқытамын өйткені мен өзім де медикпін сонау мәскеу қаласында оқығанмын ал сәкең ветеринарияны бітірген екеуміз практикада жүріп танысқанбыз үйленгенімізге міне жиырма жылдай болды қыздарымыз бар олар шетелде оқып жатыр егер осы сыныстарымды қабыл алсаң онда менде арман жоқ тіпті күні ертең өлсем де өкінбеймін әрине сен тап қазір мені танымайсың ал мен сені сырттай танимын өйткені мен сен істейтін емхананың бір жылдан бері тұрақты пациентімін айда бір барып ем қабылдап тұрамын мен сені өткен айда барғанымда көрдім ал екінші барғанымда таппадым содан сұрастыра бастадым әрине сені табу маған ешқандай қиындық тудырған жоқ сонда да еркектің аты еркек қой деп сәкеңді өзін жібердім содан міне сен өміздік, жолықтық шынымды айтсам құдайдың осы күнге аман есен жеткізгеніне қуаныштымын міне сіңілім қазірше менің бар ұсынысым осы қабыл алсаң отбасымның бір бөлшегіне айналуыңа әптен мүмкін деп барып бірақ тоқтады енді мына сөзге не дерімді білмей қатты састым отбасымның бір бөлшегіне айналуың мүмкін дейді ол қалай сонда сіңілсі боп жүрем бе әлде мына ақбастың тоқалы болам ба қызық секен мен негізі осы жайлы ашып сұрамақшы болғам алайда мына келіншектің көзінен үзіліп жатқан тамшыларды көргенде сеспей қаттым бұл неге жылайды екен төрт қыбыласы түгел қатын ғой қыздары шетелде оқып шетелде тұрса өзі мынадай үйде тұрса не арманы бар сірә бірақ адамзат байлыққа тойған ба байлар да жылайды деген рас екен ғой айтқандай біздің аурухананың тұрақты пациентімін дейді ғой демек денсаулығында бір кемшілік бар мүмкін ұл сүйсем деген арманы бар шығар бірақ ондай арманы болса маған неге айтпады әлде мені жас қыз деп ойлады ма екен қысқасы сан сұрақтар ойымда жүріп жатты бүгінше пәтеріме қайтайыншы ертең көрермін деп орнымнан тұра бергенімде сіңілім отыршы бүгін біздің үйде қалшы таңертең жұмысың болса сәкеңнің өзі жеткізіп тастар тек кете көрмеші деді ал енді мына келіншектен қалайша қиып кетейін оның үстіне ертең маған демалыс пәтерде жатып түске дейін ұйықтағаннан басқа не істеймін онанда осы үйде қалмадым ба деп келісімімді бердім осылайша жақында ғана қалаға келген менің өмірім екі айда 180 градусқа өзгеріп шыға келді не болса да мұның жауабын өзі айтып жатар қазірше жүре тұрайын деп үстел басында отырып таңғы асты бірге міне сонан соң кәдімгі ас бөлменің тіршілігі басталды мен де қолымнан келгенше көмектесіп бақтым алап кетайым сылаңдаған байқатын болса да үй тірлігіне мақты екен әңгімесін айтып жүріп тынатын түрі жоқ сөйтіп жүргенде қолына бір уыс газет журналысындыған ақпаст келіп үстелге отырды сіңілім сәкене шай құйып берші дейді енді мұнысы біртүрлі ғайсыз екен қатыны қасында тұрып мен шай құйып беруім керек пе бе сонда бірақ не дейін жоқ дей алмаймын сүт қосылған шайды құйып ақбастың алдына қойдым сол аралықта әпкетайым да келісіп үстелге келіп жайғасып үлгерді сонымен ішеуара әңгімеміз басталды дәрілеріңді іштің бе жаным дейді ақбас бәйбішеге қарап басын жай ғана есеген бәйбіше сөзді бұрып кетті сәке күн суытып келеді Сіңілімнің жұмысы алыс қой менің көлігімнің кілтін беріңіз барып кеп жүрсін дейді әй жоқ мына сөзге қорқып кеттім өйткені ол кезде мен көлік жүргізу түгілі көліктің түр түрін білмейтін кезім тіпті қалай да білмеймін үзілді кесілді бас тарттым бірақ менің қарсы шыққаным түкке шешкен жоқ үйреніп кетесің сіңілім өзім жүргізіп үйретемін деген әпкетайым қарсылығыма қарамай көлік сыйлады осылайша менің басыма бір күннің ішінде бақ қонды қысқасы осы отбасының бір мүшесіне айналып шыға келдім арадан үш күн өткенде қаладағы жалдамалы пәтерден қала сыртындағы үлкен көшіп кеттім сонда ғана өз көзіме өзім сене бастадым әрине бұл үйге келген соң бәрі басқаша болды кейде, ақ ақбасқа еріп қаладағы дүкендерден асық түлік алсам кейде әпкеммен бірге киім алуға баратын болдым сөйтіп жүріп көлік жүргізуге деген құштарлығым оянып оны да үйрене бастадым міне осылайша кешегі жүрген жай медбикеден осы қаладан жеті дәріханасы бар бизнес ледиге айналдым ал енді мен бұрынғыдай ақпасты жатырқауды қойдым тіпті ескі танысымдай емін еркін сөйлесетін дәрежеге жетіп сөйтіп жүргенде жаңа жыл жақындады менің мына үйге келгеніме екі айға жуықтады бұл енді бәрі таныс бәрі үйреншікті болып қалған кез қысқасы өз жұмысымды білемін үй тірлігінің бәріне қараймын қалаған ақшамды алып керегімді сатып аламын үйге деген азық түлікті өзім әкелемін көлікті де өзім жүргіземін соңында әпкетайыммен ақылдаса келе жұмыстан шығып үлгердім оқимын да демедім ол оқудан өзім бас тарттым өйткені сырт көзге оп оңай көрінгенімен дәріханадағы бизнес ешқайда мойын бұрғызбай қойды күніне миллиондаған ақша айналған дәрілер тынымсыз еңбекті талап етті міне осылайша мен мына отбасының толыққанды мүшесі болып үлгердім сонымен жаңа жыл келді шетелден қыздарым келеді деген әпкетайым құрақ ұшып зүр жүгірді араға екі күн салып екінші қызы жетті европаның қаржы орталығы болып саналатын лондонда жалғыз өзі ұшып келді ал үлкен қызы жұмыс бабымен америкаға кетіпті осылайша эльмира атты қызымен таныстым бұл мына сәкеңнің екінші қызы мұнысы сол лондонда жетілдірілген лицейде оқып жүр екен бір қызығы бұл қызда адам жатырқауды білмейтін ақ көңіл ақ жүрек болып шықты Акесіне тартқан ғой дейді әпкетайым шынында да ойында түк жоқ өте жақсы қыз көзге көрінбе сезім деген сейқырдың бар екені рас екен, екен. сәкеңді қызғанатынды шығардым қызғанғанда да қатты қызғанатынды шығардым ал енді кімден қызғанасын деңіз әрине бәйбішеден басқасының бәрінен қызғана бастадым тіпті соңғы күндері мені қатты ой басып жүр осы біздің сәкең сонау ақбас боп тұрғанда ту сыртымнан аңдып соңымнан қалмай қойған еді тап қазір ол үйде жоқ кеше де кешке дейін үйде болмаған сонда бұл қайда жүр өзі біреулерді мендей ғып сырттай аңдып жүрген болмасын ал шетелден келген қыздың кеткені қашан әпкетайым да қызы кеткелі тұйықталып алған тіпті бүгін таңғы асқа да тұрған жоқ ол аздай біздің сәкең де бәйбішенің бөлмесінен шықпай біраз жүрген қап беләмә, қарай тұршы өзің сен қазірше ғана біздің сәкеңсің әлі ақ көре жатармыз сен үшін тап мына тайымнан асып түспесем кем түспеспін қазірше үндемей жүре тұрайын қысқасы мен осылайша есімнен адасайын дедім бірақ осының бәріне мына әпкетайымның өзі кінәлі сөзге келсе болды сәкеңді мақтап мені оған итермелей түсті сол міне өз жемісін берді өйткені қараңдаршы енді келіп өз бөлмесінде ұстап отыр шығармай отыр тап сол кездер осындай сөздерді айтуға қалайша аузым барғанын білмеймін әйтеуір бір тылсым күш өн бойымды билеп алды енді мен қалай болғанда да біздің өзімнің сәкен қылуға дайындала бастадым өйткені мұндай адамды ешкімен бөліспеу керек ал әпкетайымның болса соңғы күндері сыңсуы бастады әрине мұның бәрі мен үшін емес денсаулығының нашарлағаны болды бұрынғыдай бөлмесінен көп шыға бермейді мені көргенде ғана еріксіз жұмыяды. бірақ жүзі солғын тартып көз жанары кәдімгідей сөніп бара жатты соңғы күндері мен мұны аңғарып жүрмін менен қаша бастап жасырғанын байқаймын көз алдымда күн санап төмендей берді бір күні түскі асықа, енді бас қойғаным сол еді үйге асқа жеткен сәкең зып беріп өз бөлмесіне жетті соңынан іле шалақ ақ қалаты дәрігер да кірді мынандайды көргенде қалайша аспатсын. мен де орнымнан тұрып асханадан шықтым содан соң сәкен қол бұлғағанын көріп сол бөлмеге жетіп бардым әпкетайым тас төбесінен кәдімгідей үңірейіп тұр мына сұмдықты көргенде шошып кеттім тұла бойым мұздап денем түршігіп кетті мұздамай қайтейін тас төбесі бас сүйексіз миы тұр ал әлгі дәрігер болса басқа ем домды жасап жатыр мұны көргенде көзімнен ытқып жас төгіліп кетті шыдай алмай сыртқа айналдым содан өз бөлмеме кеп жылап жатқаннан басқа малым қалмады ешкімді де өлімге қимайды екенсің бірақ сұм жалдың құтылатын кім бар десеңші басқа салғанды көре деген әпкетайымда дәм төсі көтерілгелі тұрған ғой тап осы сәт хан тағындай тұғырдан ұшып тар табытқа түскелі жатқан сияқты мен бейбақ басынан тастамайтын орамалдың астында мынадай сұмдық жатқанын содан ғана түсіндім тап кешегі болған жағдай менің сәкенімді де біраз еңсертіп тастады зыр жүгірген сорлы жанның қоярға жер таппай әлек жиырма жыл отасқан әйелін қалай көзі қисын бұл қатты тиді бірақ менің сәкенім мен қызыға да қызғана да қарайтын нағыз еркектің өзі әбүйір болғанда әпкетайым басын көтеріп жаны жай тапқаны бар алайда бұл оны толықтай айығып кетті деген емес сонау израильге барып жасатқан отасы сәтті шықты деу қиын өйткені сол елдің ең мықты деген профессорлары да мұның алдын ала ескерткен яғни жасалған отаның оң нәтиже бередірін дөп басып айта алмаған негізі бұл ішкі ми қабыршығында пайда болған ауру ашып айтқанда атың өшкір рак ауруы бұл ауру басқа келмесін басқа келсе жалмап тынары анық себебі бұл аурудың алдында әле медицинасы бүгінге дейін әлсіз қолдан келер қайран жоқ әрі кетсе бір жыл ғана өмірін ұзартуға қауқарымыз қалды деген міне доктор айтқан бір жылдың алты айы көзді ашып жұмғанша өте шықты. ал өлшеген өмірі құрғыр күн санап қысқарып барады қандай қатты кезеді десеңші міне мына сәкеңнің басында да тап осы сорлы қимайды бірақ амал нешік бұл дүниеде пендешін ең ауруы өзі өлімін күтіп жүргені дегенмен менің апкетайым өте сабырлы адам сыр беріп жағашпайды, тіпті мен келгенде үш айда бір рет ауырдым деген емес бірақ аурудың зардабын тартып жүргені маған белгілі ал кешегі оқиға сол ми қуысына көк судың мөлшерден тыс жиналуының салдары жүріп жүріп күндердің күнде мый суға толғанда аяқ қолы шырмап ауырып тастайды екен соны кешегіндегі тесік басатын тартып алып тазалап отырады сол ішінде мына бастың үсті ашықтыр екен оны қайта жауып тастауға болмайды сонымен көп айтып қайтейін сол жатқаннан үш күн жатқан әпкетайым өз өзіне келе бастады жымия қарап күлетін бұрынғы күлкісі қайта келді бұған сәкеніңде де жаны жай жатырады осылайша үй ішінде күлкі орнады қысқасы бәрі де біз ойлағандай болды көрші бөлмеде әпкетайы мен сәкенім өзара сөйлесіп отыр ашық тұрған есіктен жеткен дауыс жаныма жағып барады көзім тірісінде мына қызға үйленші жаным қуаныштарыңа куә болайын деді жоқ дейді оған менің сәкенім сен тірі тұрғанда маған ешкім керек емес үйленбеймін негізі менің әпкетайым өте ақылды ғой жаным ау бұл қазақтың салтында бар нәрсе біз ресейде туып өссек те қазақ емеспіз бе тоқал деген ол бұрында болған қазір де бар бұл біздің ата бабамыздың заңы мұны мен шығарғаным жоқ қой қашанғы осылай жүрмексің енді менің денсаулығым болмаса қайтесің Сіңіліме бәрін де өзім айтып түсіндіремін сен қарсы болмашы үйленші Мұна сөзге сәкеңнің де не де жауап берерін Есте алмадым бірақ әңгіме мен жайында болып тұрғанын анық білдім міне бұл менің басыма бақ қонуға азақ қалған деген сөз өйткені дегенше көктем келді сонан соң әпкетайым не бәрі не әрі болады ал одан соң мына сәкең менің қармағыма түседі бұл дегенің мынадай үлкен үй мұншама көлік соншама дәріхана қысқасы бәр бәрі менікі болады деген сөз сондай ақ сырттай естуімше қаланың қақ ортасында көп қабатты үйлердің бірінде үш бөлмелі жекеменшік пәтері тағы бар барлығын ойлап ой құрсағында жата бердім қой енді былай жүргенім жарамас Ертеңі қалатағы қаладағы пәтер жайлы сөз қозғап сонда барып көрейік дейін мүмкін сол жерде бір мүмкіндік туар алайда бұл пәтерде бізге куә бола алмады кілтін қолыма ұстатқан сәкен көлікте қалып сымпиып жалғыз кіріп шықтым өзің бара берші екінші қабат елу бесінші пәтер дегеннен басқа ештеңе айтпады енді қайттым. мұнымнан да түк шықпады бірақ пәтерге деген өкпем болмады іші мұнтаздай таза бәрі өз орнында тұр тіпті жатын бөлмесінде жеке әжетханасы мен душеваяына дейін бар екен қап мына төсектің бос тұрғанын қараш көңіл күйі болмай жүргені рас кім жақыннан бұл жалғанын қисын бәрі де ауызбен айтқандай оңай емес қой сабыр түбі сары алтын деген бар күтейін деп қайта шығып көлікке отырдым осылайша бүгінгі күнімде тек қиялмен ғана өтірдім ал бұл жайлы менің сәкенімнен ешқандай хабар жоқ еді әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөлімдегі сілтемеге өтіңіздер немесе комментарий бөліміндегі сілтемеге өтіңіздер әңгіменің жалғасы 27ші қыркүйек күні шығады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар Плейсте бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты нақыл сөздер аудиокітаптар қолөнер рецепттер бар одан бөлек қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс